Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Мемлекет басшысы Индонезия Республикасының президенті Джоко Видодоға көңіл айту жеделхатын жолдады. Нұрсұлтан Назарбаев онда Индонезия Республикасының Сулавеси аралында болған жер сілкінісімен цунами салдарынан көптеген адамның қаза тапқаны және зардап шеккені туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын айтып, достас Индонезия халқының орны толмас қайғысына ортақтасып, Қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан сізге және апат құрбандарының отбасылары мен туыстарына көңіл айтамын делінген. Зардап шеккендердің тезірек сауығып, отбасыларына оралуына тілектестік білдіремін деген. Ал Индонезиядағы апаттан көз жұмғандар саны 832-ге жетті. Табиғаттың тосын мінезінен мыңдаған ғимарат қирап қалған. Қазір аймақта құтқару операциялары жүріп жатыр. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, әсіресе Палу қаласы қатты зардап шекті. Ажал құшқандар саны әлі де өсу мүмкін дейді Индонезия билігінің өкілдері. Еліміздің сыртқы істер министрлігі болса, Индонезиядағы жер сілкінісінен қаза болғандар арасында қазақстандықтар жоқ деп отыр. Қазір Қазақстанның консулы Индонезиядағы жағдайды назарда ұстап отыр. Зілзала Индонезия халқын әбден әбігерге салды. 100-ден астам адам абақтыдан қашып кеткен. Ресми дерекке сүйенсек, олардың мұндай қадамға баруына түрме басшысының жер сілкінісінен зардап шеккендер туыстарын іздеуге рұқсат бермеу түрткі болған. Жергілікті Джакарта пост басылымы осылай деп хабарлап жатыр. Сондай-ақ, бас бостандығынан айырылған 342 кісі абақтыға өрт қойған. Түрме өкілінің сөзі бойынша қашып кеткендерді ұстауға 100 полиция жұмылдырылды. Ал өрт сөндірушілер жалын шарпыған ғимараттағы отта ауыздықтауға кірісіп кетті. Македонияда ел атауын өзгерту туралы референдум басталды. Дауыс беру нәтижесі бойынша елдің НАТО-ға кіретіні не кірмейтіні белгілі болады. Еске сала кетейік, Македония елдің атын өзгерту туралы Грекиямен келісімге келген еді. Сөйтіп 15 жылдан бері созылып келе жатқан дау-дамайға нүкте қойылды. Себебі ресми Грекия бұл мемлекеттен өзінің бір аймағының атымен шатастырмау үшін ел атауын өзгертуді талап етіп, оның Еуроодақ пен НАТО-ға мүше болуына мүмкіндік бермей келген болатын. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, плебисцитке оппозиция өкілдері және ел президенті Георгий Иванов қарсылық танытып отыр. Дауыс беру нәтижесі заңды түрде бекітілмеуі мүмкін дейді сарапшылар. Референдум сәтті өту үшін халықтың жартысынан көбі келуі тиіс. Тесла компаниясының негізін қалаушы Илон Маск 20 миллион доллар айыппұл төлеп, директорлар кеңесінен 3 жылға аластатылады. Бірақ ол Тесланың бас директоры қызметін сақтап, өзіне тағылған кінәні мойындамауға құқылы. Естеріңізге сала кетейік, ақштың құнды қағаздар мен биржа бойынша комиссиясы Илон Маскқа алаяқтыққа барған болуы мүмкін деген айып таққан болатын. Бұған кәсіпкердің Тесла компаниясына қатысты жасаған мәлімдемесі түрткі болса керек. Тамыздың басында Илон Маск өзіне Тесланың барлық акцияларын сатып алуға көмектесетін сенімді акционердің бар екенін айтқан еді. Бұл мәлімдемеден кейін компанияның құнды қағаздары қымбаттап, сосын лезде арзандап кетті. Бұдан инвесторларға миллиондаған доллар шығын келді. Осы жайттан кейін Илон Маскке қарсы іс қозғалды. Еліміздегі кез келген заңнама қайта қаралып, қатаң сараптамадан өтуі тиіс. Әсіресе олардың сыбайлас жемқорлыққа қатысты тармақтары мұқият зерделенуі қажет. Бұл жөнінде жаңару сыбайлас жемқорлыққа қарсы жалпыұлттық қозғалысының өкілдері мәлімдеді. Соңғы 4 жылда парламент қарауына ұсынылатын заң жобаларының сапасы төмендеп кеткен. Бұл мәселе жуырда сенаттың кезекті отырысында көтерілген еді. Жалпы заңнамаларды сараптамадан өткізу талабы 2014 жылға дейін міндетті болатын. Алайда сол жылы ол нормативтік құқықтық актілері туралы заңының 22-ші бабынан алынып тасталған. Уақыт пен тәжірибе бұл шешімнің қате болғандығын көрсетті. Ал заңнамаларды қайта сараптамадан өткізу сыбайлас жемқорлықты алдын алуға тікелей әсер етпек. Россияда, Молдавия деген мемлекеттерде оларды әдейі заң қабылдаған. Осында экспертиза жөнінде, сараптама жөнінде. Біз де соны айтып отырмыз, біз де сол Қазақстан сонда заң қабылдау керек. Міндетті түрде әр заң жобасына, әрбір шешімдерге мынау нормативный правовой акт дейді, соларды мынау үкіметтің қабылдаған шешімдеріне, билік органдарының қабылдаған шешімдеріне сонда сараптамадан өту керек. Сонда жемқорлыққа оның жолы біраз қысқарады деген сөз. Түркістан облысы Ордабасы ауданының шаруалары сазан балығын өсіре бастады. Бөржар ауылдық округіне қарасты Жамбыл ауылында жеке кәсіпкер Амантай Мәулен
6 гектар жерге су айдын жасап, 2000 дана сазан балығын суға жіберген. Алдағы уақытта оның санын көбейту ойда бар. Өз қаржысы арқылы кәсібін бастап отырған азамат болашақта бұл мекеннің үлкен демалыс аймағына айналатынын айтады. Іс ілгері басып келе жатқан қожалықта 5 адам жұмыспен қамтылған. Бұл жерде кезінде бұлақ болатын өзі. Сол бұлақтың көзін ашып, кеңейтіп, үш жерде су болатынын білгеннен кейін осы балық өсірумен айналысып жатырмыз. Балықтың основной сазан салдық, бірақ көректеп жанына шамалы карас салдық. Кегендер балық аулап, әрі демалады. Әрі үстінде жаңағы демалыс орны болады, катер болады. Жамбыл облысы Байзақ ауданының 4 елді мекенінде орталықтандырылған таза ауызсу жүйесінің құрылысы аяқталды. Бұл жұмыстарға республикалық қазынадан 1 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Бұдан өзге Шалғайдағы ауыл аймақты таза ауызсумен қамтамасыз ету үшін тағы да 6 құжаттың жобасы әзірленіп жатыр. Егер ол толық аяқталса, аудан тұрғындарының 76% тіршілік нәрімен қамтылмақ. Мұхамеджан Садырқұлов Тегістік ауылының тұрғыны, жасы 70-тен асқан қария ауызсудың зардабын әбден тартқанын айтады. Ауладан қазған құдықтан жаз бойы кермек суды тұтынсақ, қыста су қатып, отынмен ыстып әлекке түсеміз, дейді ол. Іш ауруына көп душар болатын жас балалар, үлкен қариялар, қазір мінекей ауызсу бағдарламасына байланысты дәл уақытында су кіргізіп бердік. Судың сапасы жақсы. Лабораториядан өткен. Тегістік ауылы 23 жылдан бері мына жерасты құдығынан су ішіп келген. Ауыз судың сапасы тұзды құмды болса да пайдалануға мәжбүр еді. Енді міне талай жыл арман болған тіршілік нәріне қол жеткізіп ауыл халқы мәз-мейрам. Ауылдағы 2017 жылы басталған су қабылдау ғимараты мен құбыр желілерінің құрылысына 267 миллион теңге бөлінген. Қазір қаражат толық игеріліп, 120 отбасы тіршілік нәрімен қамтамасыз етілді. Ауданда бұдан өзге Мырзатай, Абай, Кеңес ауылдарына ауыз су тартылып, тағы 6 елді мекенге 2019 жылға дейін су жеткізу жоспарланған. Енді осы жұмыстардың қазір аяқталуға жақын қалды. Осы жұмыстар қаржыландырып іске асырылған жағдайда бізде ауданда 76,2% тұрғындар орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етіледі деп күтілуде. Өңірде елді мекендерді ауыз сумен қамтамасыз ету үшін 19 нысанның құрылысына республикалық және облыстық бюджеттен 8 миллиард 295 миллион теңге бөлінді. Бүгінгі күні оның 11-і тапсырылып, қалған жұмыстарды келесі жылы аяқтау көзделген. Қырмызы Жексенбек, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24. Ал Маңғыстау облысындағы Қарақия ауданының тұрғындары баламалы және жаңартылған қуат көздерін пайдаланып отыр. Күн батареяларын малшылар құдықтан су соратын моторларды қуаттандыруға қолдануда. Түлігін күнделікті суарып, қоңын тойдырмаудан бөлек, сүт тартқыш машиналарды пайдалану арқылы жеке шаруалар сүт өнімдерін өндіре бастаған. Ал Мұнайшы ауылындағы балабақша токты аз тұтынатын шамдарға ауысып, үнемделген қаржыны өзге қажеттіліктерге өтеп жұмсап жатыр. Болашақтың энергиясын жаппай қолдануға көшкен ауылдағы ағайынның өмірімен тілшіміз Талғат Исламұлы танысып қайтты. Құрық ауылынан 33 шақырым жердегі жеке шаруа қожалықта 100-ден астам ірі қара мен 50-ге жуық ұсақ мал бар. Қожалық иесі Өтеперген Жұманазаровтың ата кәсіпті қолға алғанына 2 жылдай уақыт өтіпті. Айдаладан құдық таппай, қазырған шыңыраудан су аз шығып, малы шөлдеген кезең ұмыт қалды. Алматыдан алдырған 6 күн батарея су сорғыш моторды қуаттандырып, малшылар үйін жарықтандырып тұр. Қазір мал етімен сүтін саудалап табысқа кенелуде. Жаппай осыған жұрт ойлап көшіп жатқан сияқты ғой. Сол бізде осыны алып пайдаланып көрейік деп былтыр 2017 жылдың аяғында алғанбыз. 4 киловатт жарым осы біздің мына малымызға жетіп тұр. Сосын енді мына екі үйде свет пен обеспечение жасайды. Сосын енді телевизор холодильникке әлі жетіп тұр толықтай. Пайдалы зат деп есептеп қалып отыр осын. Ешқандай шығын жоқ енді бұған. Осыны алу үшін мен 800 мың теңгедей салып едім, соны енді 80% үкімет қайырды. Ал Мұнайшы ауылындағы мемлекеттік балабақша осы жаздан бері жаңартылған электр құралдарын пайдалануға көшіпті. 120 бала тәрбиеленетін бөбекжай ішіне жарық диодты лампалар орнатылған. Нәтижесінде энергияға жұмсалатын шығын біршама үнемделді. Сондай ақ әлеуметтік кешен сырты жылу өткізбейтін материалмен қапталған. Яғни қыс мезгілінде батареяларды қыздыруға жылу аз кетеді. Президентіміздің
атап айтқандай, жаңа энергоресурстарын үнемдеу жолында біздерде бірқатар іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Біздің балабақшамызда қарапайым лампалардың барлығы жарық диодты лампаларға ауыстырылды. Былтырғы жылдың тамыз айымен салыстырғанда, биыл жылдың тамыз айында 30% үнемге шығып отырмыз. Еліміздің энергетика министрлігі өткен мамырда аукцион өткізген еді. Нәтижесінде екі инвестор Жетібай елді мекенінде жалпы қуаты 15 мегаваттық екі бірдей жел электростанциясын салуды жоспарлап отыр. Станцияның бірі тәулігіне 10, екіншісі 5 мегаватт ток өндіреді. Олар 2019 жылы қолданысқа беріледі. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Ал Қарағандыда ерекше акция өтті. Салық төлеуге келген тұрғындар сол жерде қан тапсырып, әрі қысымын өлшетті. Дәрігерлер облыстық мемлекеттік кірістер басқармасының ғимаратында жылжымалы медициналық көмек көрсетті. Кардиолог мамандар кеңес берсе, медбикелер қысымды өлшеп, қандағы холестериннің мөлшерін тексерді. Аймақтың үш ірі қаласында өткен жылжымалы дәрігерлік көмекті облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен салауатты өмір салтын сақтау орталығы бүкіл әлемде 42 айының соңғы жексенбісінде аталып өтетін жүрек күніне орайластырыпты. Акция арқылы ескертпелер жасағымыз келеді. Адамдар инсульт белгілерін білу керек, ол міндетті түрде және салауатты өмір салтын ұстану керек. Кәсіпкер ана, креативті ана, ұйымдастырушы ана және көп балалы ана. Бүгін Астанада дәл осындай 23 аталым бойынша еліміздің үздіктері анықталды. Асылана деп аталатын республикалық фестиваль бұл жолы өзінің ауқымымен және ерекше форматымен таң қалдырып отыр. 2016 жылы бастау алған шара Ақтөбе мен Ақтау қалаларында өткен болатын. Ал биыл алғаш рет елорда төрінде ұйымдастырылды. Байқауға 150-ге жуық нәзік жанды қатысты. Оларға көпшілік әлеуметтік желі арқылы дауыс берді және бүгін ең үздіктері марапатталды. Бұған қоса шара аясында еліміздегі танымал және іскер әйелдер шеберлік сағаттарын өткізді. Ошақтың қасында отырып, бала туып, нан жауып, жаңағы басқа да жолдасының, отбасының жағдайын жасап отырып, ол кез келген әйелдің қолынан келеді. Ал сол бесікті тербете отыра, екінші қолымен әлемді тербету екінің бірінен қолынан келе бермейді. Бірақ қазір қазақ әйелдері осы этапқа көтеріле бастады, яғни бұл алаңда әйелдерге үлкен мүмкіндік бар. Өзінің қоғамдағы орны және отбасыдағы орны екенін ұштастыра білген әйел осы жерде жеңіске жету керек. Атырауда жергілікті этномәдени бірлестіктердің мұрындық болуымен халықтық кітапхана ашылды. Ұйымдастырушылар басында оны ескі кітаптарды жойылып кетуден сақтайтын қойма ретінде ашқан. Бірақ бертін келе көпшілік тарапынан сұраныс артқасын кітаптардың сөресі ретке келтіріліп, шағын оқу залы да жасақталды. Бүгінде бұл орталық көпшілікке мәдени рухани қызмет көрсетіп жатыр. Бүгінгіде интернет заманында адамдарды кітап оқуға баулу қиын шаруа. Дегенмен Былина этномәдени орталығы кітап сүйер ортаны қалыптастырып үлгерді. Көпшілік үйдегі кітаптарын өздері әкеліп тапсырып жатыр. Я был искренне удивлен, что интерес. Мен басында таң қалдым. Адамдардың кітапқа деген қызығушылығы әлі бәсеңдемеген екен. Біз тек сол сұранысты сәтті ұйымдастыра білдік. Қазір мұнда үлкенде кіші де келеді. Жастардың кітапқа деген құштарлығын артқанына куә болдық. Мұнда өткен ғасырдың соңында басылған ұлы адамдар сериясымен шыққан кітаптар, энциклопедиялар, тіпті Мұхтар Әуезовтің Абай жолына дейін баспа бетін көрген Абай романында бар екен. Елбасының тәуелсіздік жылдарындағы алғашқы туындыларының бірі Әділеттің Ақ жолы да бұл кітапхана сөресінен ойып тұрып орын алған. Қолға түсе бермейтін шетел классиктерінің шығармаларын да осыдан табуға болады. Литература. Бізде мұнда туған жер өлкетануға қатысты кітаптар мен түрлі құжаттардың толық сериясы жинақталған. Бұл жауқарларды интернеттен іздеп таба алмайсыз. Көпшілігі әлі күнге ғаламтор жүйесіне жүктеліп, немесе электронды жүйеге көшіріліп үлгермеген. Этномәдени бірлестіктің шағын кітапханасына әзірдің өзінде 4000-нан астам кітап пен 3000-нің үстіндегі тарихи фотосуреттер жинақталып үлгерді. Болашақта жанашыр адамдардың көмегімен қорды ұлғайта береміз дейді орталық өкілдері. Ал кітап сүйер қауым үшін кітапхана есігі қашанда ашық. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24. Ташкентте Қазақтың ұлы Данагөй абзы Төле бидің 355 жылдығы кең көлемде аталып өтті. Салтанатты шараға қос елдің зиялы қауым өкілдері қатысты. Түркістан облысынан арнайы барған делегаттар мен диаспора өкілдері
Төлеби, Шайхан Тахур кешендегі бабаның рухына тағзым етіп, Құран бағыштады. Қазақстандағы Өзбекстан жылына орай ұйымдастырылған кеш аясында Төлебиге тағзым атты ғылыми конференцияда өтті. Онда бауырлас елдердің ғалымдары мен жазушылары екелге ортақ Төлеби жайлы тың деректермен бөлісті. Делегацияны бастап барған Төлеби ауданының әкімі Бауыржан Омарбеков Өзбекстан жазушылар одағына би жайлы жазылған 7 томдық кітапты сыйға тартты. Жалпы тарихи деректерге жүгінсек, Төлеби билік құрған жылдары қазақ пен өзбектің бірлігін бекем ұстаған, көршілес екі елдің татулығын ту еткен, әрдайым әділдігімен ерекшеленген биді өзбекстандықтар қарлығаш әулие деп таниды. Өйткені еліне жау шауып жатса да, Төлеби қарлығаш ұя салған шаңырағын жықпаған. Осылайша ол кісінің есімі шығыс жұртына батылдығымен тарап кеткен. Жалпы қазақтан шыққан үш бидің екеуінің сүйегі Өзбекстанда жатыр. Төлеби зираты Ташкентте болса, Әйтеке би кесенесі Науаиде тұр. Төлеби жайлы қысқа нұсқа айту мүмкін емес. Ол ғұлама баба. Оның әлі тың дүниелері жатыр. Тек қана қазақ халқына емес. Ислам әлеміндегі діни ілім білімнің негізін қалыптастырған кім деп сауал берсе маған, мен айтар едім. Төле баба. Әр мемлекеттің ұлы тарихи тұлғалары, данышпан әулелері болады. Олар өмірден өтіп кеткенімен, артында қалдырған дана сөздерімен, хикметтері халықтың мәдениетімен тарихына қызмет етеді. Қазақ халқының ұлы тұлғаларының бірі Төлеби жайлы біз дәл осындай тура мағынадағы ойды айта аламыз. Бұл кісінің өзгелерден ерекшелігі ең ауыр 17-ші ғасырдың өзінде халықты бірлікке шақырып, олардың әрдайым басын қосып отырған. Қандай да бір қиын дау болмасын, оның әділ шешімін айтқан, көпшілікті ұйымдастырған ұлы тұлға. Тур Алматы 2018 халықаралық вело жарысы аяқталды. Осымен 6-шы мәрте ұйымдастырылып отырған дәстүрлі сынға биыл әлемнің 15 елінен 19 команда қатысты. Әуесқой және кәсіпқой командалардан бөлек, бұл көп күндікте Қазақстан мен Ресей ұлттық құрамасының вело шабандоздарда бақ сынады. Жарыс қорытындысы бойынша бірнеше номинация бойынша үздіктер анықталды. Толығырақ тілшіміз Жандос Айтбайұлы әңгімелейді. Тур Алматы 2018 веложарысының деңгейі жыл сайын жоғарылып келеді. Халықаралық велоспорт қауымдастығы оңға бақ танытып, бір күндіктен көп күндік мәртебесіне ие болды. Биыл бірінші рет Польша мен Албания және Беларусия мен Жапондар Алматыға үкілеп спортшыларын әкелді. Испаниялық Луис Леон Санчес пен италиялық Давид Вилелла және америкалық Крис Хорнер секілді мықтылардың қатысуы жарыс көркін қыздыра түскені анық. 182 шақырымға созылған бірінші кезеңде сол біз атаған Давид Вилелла топ жарды. Бұл Италия велошабандозының Астана командасы сапындағы алғашқы жеңісі. Бұған дейін Американың Garmin Sharp командасында тер төккен Вилелла Vuelta велобегесінде тау горел атанғаны тарихта жазулы отыр. Тур Алматыға тұңғыш рет қатысқандардың бірі Алматының Able Team командасы. Дебютанттардың алғашқы нәтижелері де жаман болған жоқ. Команда капитаны Мақсат Аязбаев бастаған жігіттер ең бастысы ауызбіршілік таныта білді. Осы жарыста бізде басқа да команданың лидерлері бар. Алексей Земляков деген бала, мысалы, ол таулы жерде жақсы жүретін бала. Бүгінгі кезеңде біз Медея Мұзайдың мәре болады. Сол жаққа енді көреміз, команда кешегі кезеңде Алексей Земляков жақсы нәтиже көрсетіп алды. Қазақстанның жаңағы спортсмендердің арасында кеше үшінші болды. Сол үшін бүгін көптеген жұмыстер жасап, оған Қазақстан ең үздік велошабандоздың майкасын алуға тырысамыз енді. Командамен көмектесіп, бүгін өте қиын этап десек болады. Жарыстың екінші күні де астаналықтардың алдына жан салмасы түсініктеді. Өйткені Тур Алматы көпкүндігіндегі жалғыз кәсіпқой команда осы Астана болатын. 160 шақырымға созылған екінші кезеңде испаниялық Луис Леон Санчес қамшы салдырмады. Санчестің отандасы Делито Фернандес мәре сызығын екінші болып кессе, үштікті Давид Вилелла түйіндеді. Жалпы италиялық велошабандоз үшін биылғы Тур Алматы жарысы табысты болды. Екі кезеңнің қорытындысы бойынша саржедесін сақтап болған Вилелла жарыс жеңімпазы болып қана қоймай, үздік ұшқыр велоспортшыға тағайындалған жасыл жейдені де жеңіп алды. Астана против Казахстан! 21 жастағы Юрий Натаров ең үздік қазақстандық велоспортшы атанса, Албания велоклубының намысын қорғаған италиялық Пьер Пало Фикара тау королі болып танылды. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амраев, Ерлан Әбжанов, хабар 24. Алматыдан. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыздың эфирінде амандықта қайта жүздескенше.